Ақтаудағы қоғамдық көліктер паркі 30 автобуспен толықты. Қолданыстағы техниканың 80%-нің тозығы жетіп тұрғанын бұған дейін айтқан едік. Былтыр салалық жоба әзірленіп, отандық зауытта құрастырылған 18 автобус сатып алынды. Қазір олардың нөмірі 3-ші, нөмірі 7-ші және нөмірі 8-ші бағыттар бойынша сынақ мерзімі жалғасып жатыр. Алдағы уақытта шаһар билігі конкурс жариялап, тендерден ұтып алған компанияларға береді. Ал лизингтік бағдарлама негізінде сатып алынған 30 автобус жақын күндері іске қосылады. Заманауи, барлық талаптарға сай келетін автобустар, сыйымдылығы жоғары. Қазір уақытта біз енді облыстық басқарма, қалалық әкімдікпен бірлесіп, бұл автобустарды қалалық маршруттың қажеттілігіне байланысты соларға жүргізуге жұмыстар жүргізіп жатырмыз.